Өзге ақпарлар. Жадыраған жазбен қатар келетін демалысты түркістандық жасөспірімдердің басым бөлігі балауса лагерінде өткізеді. 950 балаға шақталған тұрғы орны талапқа сай демалыс пен саналы тәрбиені ұштастыру үшін осымен 14-ші жыл жұмысын жүргізіп отыр. Айта кету керек, 160 жасөспірім Түркістан қаласы әкімінің жолдамасына ие болды. Әр жазғы демалыста балалардың асығып келетін бір орны бар. Ол балауса лагері. Түркістан қалалық білім бөліміне қарасты мекеме биыл тағы да өз жұмысын бастады. Бұл лагерде 3 ай бойы 900 бала, яғни 6 ауысында демала алатын болады. Биыл 14-ші рет жұмысын бастаған лагердің табиғаты тамаша, әрі ауасы да саф таза. Сондықтан болар, мұнда тек түркістандық жасөспірімдер ғана емес, еліміздің әр аймағының балалары келеді. Маған бұл лагер қатты ұнайды. Мен осы лагердің 1-ші маусымына келіп отырмын. Бұл жақтағы тәрбиешілер, апайлар өте керемет. Бұл жақта түрлі-түрлі сайыстар өтеді. Және маған бұл лагер қатты ұнайды. Әр уақыт күнде бассейнге түсіреді. Бұл лагер маған қатты ұнайды. Мен 5-ші сыныпты бітірдім. Өзім Түркістанда тұрамын. Бұл лагерге мен өзім 1-ші рет келіп тұрмын. Бұл лагер өте керемет, табиғаты өте тамаша. Әр күні суға шомыламыз, футбол ойнаймыз. Өте керемет. Әр баласының дені сау әрі шымыр болу үшін барлық жағдай қарастырылған. Бүлдіршіндердің өз бойындағы бар өнерін шыңдауға да мүмкіндік орасан. Өйткені барлық сала мамандары күндіз-түні тәрбиеленушілердің жанынан табылады. 5 мезгіл тамақтанады. Түнгі сағат 10:30-да дискотекеден кейін тағы бір тамақ береміз. Балдардың көңіл күйі жаман емес. Біз енді әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырамыз. Ішкі істер бөлімінен, мына денсаулық сақтау бөлімінен барлық мамандарға бұл жерде жұмыс жасайды. Лагер маусымының ашылу салтанатында келгендеріне 2-3 күннің төңірегі енді болғанына қарамастан, мәңгілік елдің ұландары таудай талаптарын көрсетті. Тас қияға өрледі. Түркістан қаласынан Нұргүл Тапаева, Бауыржан Ізбеков, Олжас Тілесұлы, оңтүстік ақпарат.